Сәлем достар, сіздер мен Әлшер ағайларыңыз. Біз бүгін математика сауаттылықтың процентке байланысты болған бір есебін шығаратын боламыз. Бұл есеп өте оңай, түсініп аласыздар қазір. Ол есепті оқиын. Заттың бағасы алғашқыда 15%-ға қымбаттап, екінші ретте соңғы бағасы 20%-ға арзандап, 2300 теңге болды. Заттың алғашқы бағасы неше теңге болғанын табыңыз. Заттың бағасы 15%-ға қымбаттайды, и потом 20%-ға арзандайды. 20%-ға арзандағанда қанша теңге болады? 2300 теңге болады. Яғни 2300 теңгеміз бәңгелдегі қымбаттағанның қанша пайызы? 80%. Өйткені 20%-ға арзандады ғой. Мына қымбаттаған бағасы 100% еді. Осы 80%, 20%-ға арзандаса, яғни оның 80% ғой. Ол 2300 болады. X табу үшін мынаны көбейтіп бөлемін. 2300-ді көбейтемін 100-ге и бөлемін 80-ге. Сонда ол 2875. Яғни қымбаттағанда ол қанша теңге болған? 2875 теңге. А бұл 20%-ға арзандаса, мынау кәдімгі 2300 теңге қайтадан шығады. Түсінікті ма? 2875 теңге 20%-ға арзандаса, немесе оны былай таба саламыз, 2875 20%-ға арзандаса 0,8 болады. 2300 қайтадан шығады. Түсінікті ғой? Мынау қазіргі қымбаттаған бағасы. Енді қараңыз. Бағасы 15%-ға қымбаттағанда мынандай болған. Яғни бұл басындағы бір бағаның 115%-на тең. Ал ол баға 100%-ға тең. X. Түсінікті ма? Мынау баға, басындағы баға 100%-ға тең. Ал мынау 15% қосамыз, яғни оған 115%-ға тең. Осыны есептейміз. 2875 көбейту 100 бөлемін 115-ге. 2500 теңге. Яғни ол бастапқыда қанша болған? 2500 теңге болған. Белгілеп қояйын. 2500 теңгені 15%-ға қымбаттайды, ол 2875 болады. И потом ол 20%-ға арзандайды, ол 2300 теңге болады. Түсінікті ма? Есеп түсініксіз болса, түсінікті болса лайк басайық, түсініксіз болса комментарияға жазайық. Мен міндетті түрде жауап беремін комментарияға. Лайк басайық, менің Instagram VK парақшаларыма тіркеліңіздер. Сіздерге отты сәттілік тілеймін. Математика сауаттылықтан 20-ға 20 жинаңыз.